Шымкентте репродуктивтік медицина институтының құрылу қызметіне арналған ИРМ армандар орындалады атты көрме өтті. Елімізде аңсаған сәби президенттік бағдарламасының аясында эко әдісінен кейін 25 мың бала өмірге келген. Сонымен қатар іс-шара эко әдісімен дүние есігін ашқан алғашқы қазақстандықтың 25 жасқа толуына орай ұйымдастырылып отыр екен. Біздің орталықтарымыз соңғы технологиядағы жоғарғы дәрежедегі осы әйелдер бедеулігімен қоса ауыр түрдегі ерлер бедеулігін осы емдеу жолында қызмет атқарып жатырмыз. Эко бағдарламасы қазіргі таңда барлық осы бағдарламаны есептейтін болсақ орта есеппен 800 мың теңге, бірақ та және айтып отыр қой, біздің мемлекет президентінің қолдау бойынша, мемлекеттің осы қолдауы бойынша бұл эко бағдарламасы қазір әрбір екінші жанұяға десек болады, ерлі зайыптылар қол жетінді болып отыр. Ол квота тегін мемлекеттің қолдауымен аңсаған сәби бағдарламасы бойынша. Осыдан 26 жыл бұрын Алматы қалалық адам ұрпағын өрбіту орталығында алғашқы эко зертханасы ашылған болатын. Сол кезде 5 адамнан тұратын мекеме қазіргі таңда 300-ден астам қызметкер жұмыс істейтін орталыққа айналды. Осы уақыттар алдында репродуктивті технологияның көмегімен сәбилі болған талай атана дәрігерлерге алғыстарын білдірген. Осы жердің дәрігерлеріне үлкен рахметімді айтамын. Мен сияқты келіншектерге көп қол ұшын тигізіп жатыр. Осы жерге келіп емделсеңіздер болады. Біз сияқты балалы бола алмай жүргендерге көп көмегін тигізіп жатыр. Мекеменің елімізде 3 дербес клиникасы бар. Соның бірі 1,5 жыл бұрын Шымкент қаласында ашылды. Ондағы мамандардың айтуынша, бүгінгі күнге дейін 1000-ға жуық ата-ана эко бағдарламасына жүгініп, 100-ден астам сәби жарық дүние есігін ашқан. Сонымен қатар, соңғы кездері мұнда келіп, айтулы технологияның көмегіне жүгінушілер қатарында шетелдік азаматтардың саны артқан.